Мемлекеттік органдар көлік мәселелері бойынша өзара іс-қимылды күшейтеді. Бұл туралы үкімет басшысы Алихан Смайловтың төрағалығымен өткен кеңесте айтылды. Жиын барысында қолжетімді көлік қатынасын қамтамасыз ету мен қолайсыз ауа райында рейстердің кешігуін азайту мәселелер талқыланды. Айта кетейін, 28 желтоқсан мен 2 қаңтар аралығында кей өңірлерде ауа райының кесірінен жол қозғалысы қиындап, 13 облыста 100-ден аса қысқа мерзімді жол қозғалысына шектеу қойылған. Үкімет басшысы шектеулер кезінде көлік құралдарының қозғалысына жол бермеу жөніндегі жұмысты күшейтуді және қажет болған жағдайда арнайы техниканы күрделі жол учаскелеріне жедел жіберуді тапсырды. Автожолдар мен елді мекендердің көшелерін тәулік бойы қардан тазартуды қамтамасыз ету қажет. Жолаушыларды жылыту пункттеріне шұғыл эвакуациялау үшін көлік құралдарының резервтік санын ұлғайту қажет. Көлік министрлігі мен Қазавтожол компаниясы республикалық және халықаралық маңызы бар автожолдарда қауіпсіз жол қозғалысын қамтамасыз етуді ерекше бақылауға алуы тиіс. Сондай-ақ 29-шы және 31-ші желтоқсан аралығында Астанада ауа райы күрт бұзылып, қалың қар мен боран салдарынан 100-ден астам рейс кешіктірілген еді. Қажетті шараларды қабылдау үшін әуежай, авиакомпания және метеорологиялық қызмет өкілдерінің қатысуымен жедел штаб жұмыс істеді. Бұл ретте әуекомпаниялар кешіктірілген және тоқтатылған рейстерге билеттер құнын 100% қайтарады. Үкімет басшысының пәрменімен алдағы уақытта рейстердің ұзақ мерзімді кешігуі қаупін азайту үшін әуекомпаниялар мен әуежайлар арасында жұмысты үйлестіру күшейтілмек.